Ассалаумағалейкум, құрметті Ерлан Ғабат YouTube арнасы, құрметті достар. Бүгін бізде подкаст Өскемен қаласында тұңғыш рет, тарихта бірінші рет болып қалатын клуб Өскемендік медиа Алтай клубы бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер, жігіттер. Енді Өскеменнің барлық вайнерлері бар, жаңағы біздің асаба блогер, шоумен, Өскеменге белгілі өзінің аудиториясы бар жігіттер бүгін бізде қонақта. Осы жақында ғана 12 қыркүйек күні Алтай мен Жайдарман арасында келісу өткен болатын. Бүкіл осы Өскемен қаласының көрермендері жақсы біледі. Ол жолдас келісу болған. Енді жігіттер қош келдіңіздер. Таныстырып өтейік. Санат, Нұр, Арслан. Біз Арши деп айтамыз. Арши. Мұрагер. Мурка дейді, Мурка. Ияс. Ол ойында Мандик болып танып жатыр. Дәрмен. Ал жігіттер қош келдіңдер. Бірінші осы клуб туралы айтып өтсеңдер. Жалпы, бәріне ассалаумағалейкум. Клуб туралы айта кетсек, клубымыздың жиналғаны әлі бір ай өтпеген. Клубымыздың жиналғаны шақ апта болды. Жалпы ондай ой 3-4 жігіттің басымызға бір күнде келді. Осындай үлесті мықты азаматтарды бір командаға жинап, мықты командалармен футбол ойнап көрсе деген. Сол ісіміз бір бас қосқан соң келесі күні іске айналып кетті. Бәріміз уже бірінші күні 15 адамдай жігіттерді жинап, оның арасында осы бесеуіміз де бармыз. Қалған бәріміз уже қол ұстасып, бірге қосылып, жиналып бас қостық. Идеямыз бәріне ұнады. Идеямызды іске асыратын бір амалымыз іздей бастадық. Және де бірінші қарсыласымыз табылды. Және айтып өткенде ол Жайдарман болды. Өте мықты команда, елімізде де танымал команда. Бұл жағынан өте мықты команда. Солармен бірінші ойымызды тіркеп, тренировкамызды бастадық. Сөзін шын айтқанда енді 15-20 жігіт тоқтамай 2 апта бойы тренировка жасадық, дайындалдық күннен күнге. Таныстық, дос болдық, жақын араласа бастадық бәріміз әлде. Сонымен бірінші ойынымызды мықты өткізіп, бәріне ұнады. Енді әлгіге дейін бәрі шулап жатыр, айтып жатыр, көшеде көріп адамдар айтып жатыр, ұстап жатыр. Жалпы бір ісіміз, бір ойымыз бір айда үлкен жобаға айналып іске асып кетті. Және сұрау мүмкін, неге Жайдарман командасы? Бірінші ойында неге Жайдарман? Неге Жайдарман дегенде бесплатно келді ғой. Иә. Тегін келді. Жайдарман ашығын айтты. Енді біз қолдау көрсетпейсің ғой. Ерке енді былай айтқанда ол біз жаңадан ашылған командамыз. Ешкім танымайды, ешкім білмейді. Біздің республика бойынша атымыз жоқ, өзіміз Өскеменнен ақ танымалмыз. Қалған ешқай түктерде адамдар көп білмейді, бізді танымайды команда ретінде. Сонымен басында предложение айтқанда 3-4 командаға беріп, оны келіскеннен Жайдарман ғана болдық. Келеміз, ойнайық, танытайық, танысайық деп, араласайық деп, ең алғашқы команда Жайдарман болды. Оларға да мың алғысымыз шексіз. Өте мықты азаматтар, мықты жігіттер, шын айтса, ойынды күшті көрсетті. Действительно, шоу-матч қылдыртып, екі жақтан үлесімізді бердік сол матчқа. Күшті болды. Соның арқасынан енді қалған командалар өздері бізге хабарлама беріп, өздері бізден ойын ойнайық деп хабарға шығып. Жақсы, енді ойынға дейін сіздер енді ойынға дейін жаттығу болды ма? Бірден шақырып, бірден болған жоқ па? Сол кезде ойыншыларды шақырмас бұрын бапкерді қалай кім таңдады? Кім ұсыныс айтты, тендті неге? Кім қай позицияда ма? Жоқ, бапкерді кім тапты? Шақырды. Осы бапкер бізде кім болады? Бапкерді тренерді енді бапкер ғой. Бапкерді енді Бапкер, короче, бапкерді жүреміз ғой. Бапкерді енді жалпы біз команда болған соң әр адам жинаған, мысалы изначально 3-4 адамбыз. Әрқайсымыз бөлек шешім қабылдамаймыз, бәрін бірге бірлесіп қана қабылдаймыз. Әр ойыншыны командадағы және еркексіз қойып қандай бапкерді өзіміз сол үшеуміз төртеуміз бірге сайладық, 3-4 адам. Оны жалғыз біреуміз айта саламыз, мен мысалы, ол біздің бапкер тренер болады деп. Даже каждый командадағы ойыншыны арнайы іздеп отырып, командаға шақыратын алдында оның бәрін өзіміз өзара ақылдасып қана барып шешіп отырдық. Енді жігіттер өздерін біраз ойын туралы, ойынға дейінгі қызық емес енді дайындықтағы тренировка дейміз ғой. Өздегі бапкердің қойған ел тактикасы бар, былай берген тапсырмалары бар. Сондағы біраз енді оған дейін көрермендер футболда бәрі жақсы болып көрінуі мүмкін.
форма киіп алып, оған енді бір кішігірім қиындықтар болды ғой, енді дайындық күнделікті тренировка болады деген секілді. Бір мысалға жігіттер арасында футбол ойнаған жігіттер бар, ойнамай жүрген балалар бар мысалға. Сол жағынан. Сол жағынан енді мен айтпайын, ойнамай жүрген балалар айтсын. Бәріне айтсын. Қалай келгенімді білмеймін. Айтыңыз, айтыңыз. Болды. Тренировка кезінде қалай болды енді? Тренировка кезінде мықты болды. Жоқ, бәріне короче бүйтіп айтып қой. Бүгін келмесең шығарып жібереміз деді, сосын бәріне келді ғой десе. Последний моментте. Соңғы күні келді ғой, соңғы күні міне бәрімен болды. Бүгін келмесе командадан Оның алдында тойда жүрдік. Бірақ хабарласып айтқаннан кейін бірден иә, ойнаймын, идеяны қолдаймын, командаға жауап кіремін деп хабарласқаннан кейін сөйтіп істедік. Бірақ тренировкаға басында бара алмай жүрдік, той сезон болғаннан кейін тойда жүрдік. Потом енді бос кез болып қалды. Сабақ жалпы енді сөз айтқанда жазда тойды реклама берсем болады нәрсе. Нәрседен 40 өзің миллион айтсаң номерді осы номер шығасыз Ерланның клиенттері маған келіңдер. қоясыңдар. Сол, в общем, тренировкаға ең соңғы күн іріктеу. Міне бүгін осы бала келмесе шығады деген күні келдік. Құдайға шүкір қалдық. Бапкер туралы айтып өтсеңдерші, қандай тренер екенін, қандай жаттығулар берді, қиындықтар берді. Бапкер деген енді бапкер болғанда ол енді өзіміз жақын араласатын досымыз, бірге ойнаған бала, бапкерден андай бапкерлік немесін қатты оқуын оқып немесе демесе де, былайша орысша айтқанда опыты бар бала ғой. Бұрын командада ойнаған, бұрын талай жерлерде ойнаған, футбол до сих пор былайша айтқанда қазір де ойнап жүр. Басында енді барлығы енді сырт жақтан келгеннен ақырындап орысша айтқанда постепенно осы сәтке әкелді. Бірден қиыннан бастаған жоқ. Бірінші кішкентай футболдан бастадық, мини футболдан, ақырын дамытып, полямызды үлкейтіп, сонан барып үлкен футболға келдік. Соңғы күндерінде практика жүзінде жақсы тәжірибе болған, бізге ойындар, бірнеше ойындар ойнадық. Соңғы аптада жақсы ойнайтын командалармен, осы қалалық дәрежеде, аудандық дәрежеде ойнап жүрген командалармен ойнадық. Содан кішігірім тәжірибе жинадық. Негізі жай тренировка жасағаннан негізі ешқандай опыт байшылығына келмейді. Сондықтан тәжірибе ретінде командалармен ойнадық, 4-5 командамен. Соның үлесі тиді деп ойлаймыз. Өздерін ойда мысалға көрермен лыққа толы болды, бүкіл стадион полный болды. Стадион болды. Енді кім айтады бұны? Санчо өзің ал. Санчо айтшы. Стадион сен көрдің ғой? Сен қарап поле қарамадың. Сен шығып көрдің ғой қаншама адам келді. Басында үлкен стадионда ойнамақшы болдық. Ойладық, толтыра аламыз ба, толтыра алмаймыз ба деп. Сосын кішкене стадионда ойнайтын болғандықтан біз сенім болдық толтыратынымызға. Сонан көбі жастар болды, студенттер болды көбінесе. Основном көбі санаттың подписчиктері. Санаттан гол күтті бәрі сол болды. Санаттан гол. Мен өзім де күттім негізі. Санатта момент болды негізі, иә. Күшті бір момент болды. Жақсы, 100% демесек те 101% момент болды. Оны енді аяқ есіп болған тренировкадан қалмай келіп жүру керек болатын. Енді болашақтадан біз де гол күтеміз, подписчиктер де гол күтеді, ата-аналар да гол күтеді, біздің жалпы қақпашылар да одан гол күтеді. Келесі ойында жалпы гол салады деп өзіміз ойлаймыз. Гол салады дегенде қазір осы ойын аяқтап келесі ойындарды айтатын боламыз. Иә. Енді жақсы, енді мынау ойын кезінде бапкер қойды ғой, тренер дейінші тренер, қазақи сөйлеп тренер сөйлеген кезде тренер тактикалар қойды ғой, қорғаушы, орталық қорғаушы, шабуылшы, қақпашыны қойды. Сол кезде өздері көңілдерін толды ма? Мысалы мен неге алда ойнамадым, мен неге орта қоймадым деген. Бір ауыздан келісілді ме бапкердің? Менде негізі көңілім толмады. Мен потом үстіне су құйып толтырып алдым. Тактикасына көңілдерін. Осы сөзді Ерке қысат болса Диас өзі айтса, өйткені Диас команданың мықты ойыншысы. Басы көрініп тұр ма камерадан? Негізі Диасымыз алдыда ода ойнайтын жігіт қой, негізі шығарға болатын. Бірақ ол өзі защитада ойнады, жалпы Диасымыз. Мен өзім сол ойыннан кейін маған көптеген жастармен сөйлестім, студенттермен де сөйлестім. Көбі орталық екі қорғаушыны мақтап жатыр барлығы. Ойында алып шыққан, қорғап шыққан қанша моменттардың барлығын алып шыққан екі қорғаушы деп. Қақпашыны мақтады көбі. Осыған өзін, енді сені бапкер тренер жаңа айтып тұр ғой, қанша бірақ толық дайындық болды, көрді, қарады, кім қай жерде ойнай алады, соның примерно сізді қойған шығар защитаға. Иә. Мен бүйтіп сөздің шыны керек, кезінде ойнаған. Ол 14-ші жылы біз мұрагер екеуміз бастағанбыз. Иә.
команда. Иә, сосын балдар өйстіп жиналған соң біз осы идеяны қолдадық бәріміз. Ойын туралы енді қалай айтамын, ойын ауыр болды. Ол шын айту керек, потому что бізде көп адамдар ойнамады. Иә, тамада, асаба дегендер. Иә, опыт аз болды, сосын позиция, то есть терапевтік бірінші голды сол арқылы өткізіп алдық. Бірақ сосын бәріміз ес жинап кішкене, иә, балдармен. Вот мұрагер бар артта, мен вратардың көмегі жақсы тиді, біз Жангелдің бойы кішкентай болды, аласа болса да әйтеуір көп момент құтқарып қалды. Иә, сосын мысалы балдар да енді біз осындай лық толы стадионда өзіміздің намысын жүруге тырыстық, өйткені білдік біз үшін келіп отырғанымызды. Сондықтан енді осындай результат болды. Сол қысқасы. Ойын ауыр болды деп айтып жатыр ғой, және қоса кетейін. Ойын негізі орысша айтқанда действительно ауыр болды. Өйткені ойын біткеннен кейін барлығымыз оны таразыға салып көтерсек, 40 килограмм. Енді гол туралы айтып жатырмыз. Жайдарманшылардан біз кішігірім сол блок түсіріп сұхбат алған кезде қай ойыншыны біздің командаға мықты деген кезде сол жаңағы Маратты, яғни айтты барлығы. Маратты деп сол орталық алаңда ойын бәрін жүргізеді. Сендер жайдарман командасы ойнады, қай ойыншыны сендер енді алаңда жүрдіңдер ғой. 90 минутте ойнады. Қай ойыншы көбінесе сендерге бір ауыртпашылық салды? Кім? Негізі ол жерде бәрі жақсы ойнайды. Мен аттарын енді білмеймін жайдарман ойыншылардың бәрін. Неме киіп жүрген аты қалай? Данияр жақсы ойнайды екен. Одан да күткен жоқпын жайдарман, что осындай ойыншылары, иә, сахнада жүрген ойыншылар жақсы ойнайды. Сосын Бөкей, бізге гол салған сол Бөкей болған. Шынымен де жақсы ойнайды екен. Сосын иә, Шалқар и мен сындырған еще. Иә, Абайсыздан, иә, Мержан Алтыбаев қойдым, иә. Мержан Алтыбаев жақсы ойнайды екен. Олар білеміз ғой, Мержан, Шалқар, Гала жүрген, олар бұрыннан бері ойнап жүрген, олар ойындарын көргенбіз. Өзіміз тамадалар арасында ойын болғанда солармен де ойнағанбыз. Онан кім Кентавр деді. Бұрынғы ойындарын көргенбіз, ютубтан қалай ойнайтынын, негізі олар жақсы андай собранный команда ғой, жинақы команда. Это бізде дайындалып бар ғой. Иә, біз енді былайша айтқан кезде мы тоже не кукурузы охраняем. Тоже не с библиотеки учим. Осы жерде бір сұрақ Мержан деп айтсың ғой, енді көптеген көрермендер ойлаймын, шоу матч деген кезде ойлауы мүмкін, екі команда келісіп, баяғы бірде бірге келісіп алды деп. Негізі олай болған жоқ қой, шоу матч. Мен айтайын. Енді жалпы сұрақ сондай возникать етіп тұр ғой, что ничья болып қалды и пенальтимен біз ұтып кеттік. Жалпы соған айтып отырсыз. Жоқ, сөзін шын айтқанда, изначально біз директормен кездескенде Рүстем деген жігіт жайдарманмен сөйлестік, бәрін оговориться еттік. Изначально біз айттық, что бәріміз полный сила ойнайық, ешқандай келісім болмай қойсын, ешкім ешкімге көмек бермей қойсын, ешкім өтірік ойнамай қойсын, бар составпен келіңіздер деді. Және де айтып өткенде ойыны действительно жайдарман бүкіл ойнайтын состав келді. Ойнайтын балалардың каждый келді ғой жайдарманы. Полный мықты составына келді. Келгеннен күтіп алғаннан бастап мен араларында жүргенде настройларында байқадым. Настройларында қалай дегенде олар өздері айтты, бешеный. Біз отамыз, біз әкетеміз деді ғой бүгін сендер. Жарайды дедім. Мурка қасымда болды, мен өзім бір уақытта басымнан переживать етіп кетіп, Мурка айтмайды, біз точно ұтылып қалмаймыз ба дедім ойынға барышында. Олар айтты бізге, біз сендерді әкетеміз деген кезде біз айттық, біз Өскеменде қаламыз. Жоқ, қазір айтып қоса кетейін, Аршидың айтқанына. Қоса кетейін, жаңа айтып отыр ғой, шоу матч болды, келісім болды, бір-бір болды деген секілді. Негізі шоу матч болатын болса, ол жерде голдың соғылуы көп болушы еді. Қазір Семеймен жайдарман ойнаған секілді, өйткені халық голды күтеді. Арамызда ойында болып жатқан бір нәрселер там неше түрлі трюктар жасап, бір-бірін итеру, ерегесу, төбелесу деген секілді нәрсені күтеді. Бізде негізі ондай нәрсе аз болды. Және де гол да аз болды, ешкім гол жібергісі келмеді. Сондықтан да осындай былайша айтқанда напряженный ойын болды, қатты қысымды ойын. И әрине пенальти тепкен кезде мүмкін олар былайша айтқан кезде, түрлері бар, есімдері жақсы, бұрыннан әйгілі сол адамдарға тепкізді, негізінен шоу болсын деп соңында. Ал біз өзіміз теп алатын балалар тептен, кім сеніп солар тепсін деп. Сосын тесіп сатқан конкретно. Семейде қалдыңдар, Семейде ойын 6-3 болды. 6-3 Семейде жайдарман ұтты. Сол кезде тиктокқа жігіттер сұхбат алып жатыр. Жоқ, әлеуметтік желіде тарап жатыр. Данияр, айтпын шашын естіді Данияр. Сол сұхбатта айтып жатыр да, Өскеменде кеше полияны сұрап жатыр, Семейде
полиясы қалай екен? көрдік иә. Полиясы жақсы екен, бірақ кеше Өскеменнен қараған жақсы екен. Өскемен өтірік мақтағанбыз дейді. Оған Данияр қандай жауап айтасың? Ол Данияр мынандай жауап айтады. Даниярдың енді десең бір жағынан айтқанда артымыздан айтқанда кішкене некрасиво болып кетті. Былайша айтқан кезде айтатын болса бетке айту керек еді ол нәрсені. Өйткені біз тамақтан отырған кезде ол рахметін айтып бәрі жақсы болды деп айтты. Во-первых. Во-вторых, екіншіден былайша айтқан кезде біз ойнаған поля ол запасной поля. Орысша айтқанда қосалқы поля, екінші поля. Біз основной поляда біз ойнаған жоқпыз, өйткені кішкене свет жағынан кішкене болып қалды үлкен поляда. Сондықтан екінші поляда ойнадық. Ол и то екінші поля бізде СНГ бойынша негізі жалғыз поля, астында отоплениясы бар. Мына секілді поля Қазақстан бойынша тұрмақ, СНГ бойынша ешкімде жоқ мындай поля. Астында қысты күні қар жауып кетсе, астына отопление қосып жылытуға болады. Семейде ойнаған поля ол основной поля. Жаңадан салынған поля. Бұрын ол натуральный еді ғой, былай кәдімгі газон болған, қазір андай искусственный, искусственный. Бұл жерде енді неге мен Семейдің полясын жамандамаймын, бәріміз өзіміз бір шығыспыз, бұрын шыққан. Енді Даниярдың артынан айтқан енді дұрыс болмады. Данияр маған телефонға шығасың ғой? Қалжыңдап айтқан шығар, иә. Қалжыңдап та айтқан шығар мүмкін, иә, деместеу үшін. Бірақ енді поляны былайша айтқан кезде бізде енді бұл ана поляның тұрғанына 2012-де ма, өтірік айтпасам, 2013-те премьер лигаға шығардың алдында сол поля салынған болатын негізі. Одан бері қаншама жыл өтті. Біздің негізі орысша айтқанда основной полямыз ол негізі полясы газоны да жақсы, атмосферасы да жақсы, және де жаңа поля. Иә, болашақта сол поляда ойнаймыз деп ойлаймыз, бірақ енді свет жағынан кішкене ақаулар болып қалды, сондықтан мүмкін күндіз ойнап қалуымыз мүмкін келесі матчтарда сол поляда. Одан кейін енді сол ойынға оралсақ, Өскемендегі ойында қызыл карточканы Жангелдіге қақпашы алды. Ол кезде допты кім берді? Жангелдіге. Мына жерден көре бастады. Сөздің шын айтқанда ойынның соңғы минуттары болды. Соңғы минуттар өзім ішінен ойлап жатқам, тез бітсе екен. Хотя бы пенальтимен алып кетіп, или біз салып кетсек екен деп екеуін бір главный артқа жіберген болды доп. Және артында біз Шыңғыспен қалдық, Шыңғыс Панасиямен артында қалдық, доп Шыңғысқа келеді. Шыңғыс енді действительно оны түсінемін, көп ойнамаған жігіт қой. Мен ең соңғы игрок болып тұрмын, поляда ең последний. Сол жағында Марат тұр алдында. Ол маған допты береді. Маған олардың жайдарынан нападающий уже жүгіріп келе жатады. Маған доп жеткенде, ол даже доп жетпейді, мен уже өзім допқа жүгіріп барамын, кеткен допқа. Жүгіріп бара жатқанда есік көріп тұрмын, боковой мысалы жайдарман игрок маған жүгіріп келе жатады. Допты алдым да қобалжып кеткен соң қазір допты жоғалтып алсын. Артқа бұрып, вратарьға бермекші. Қатты қобалжығанмын, чөппен бірге теуемін ғой, сонымен бірге доп теуемін. Добым жетпей қалды. Доп жалпы вратарьма ауыс болып кетеді, вратарь өзі жүгіреді. Мен уже ойладым, без шанс, гол болды, менің косягым қалады. Просто Жангелді действительно бір-ақ варианты болды. Либо допты ол өзі алады, либо гол болады. Ол допқа өзі жете алмаған соң сындырды, анау красный карта алды. Болды. Келесесің ғой қызылға, ондай келіспеушіліктен жоқ. Жоқ, 100% өйткені ол андай орысша дейді ғой, пол последняя надежда, өйткені Жангелді соңғы игрок болды. Егер ана игроктың жанында біздің өзіміздің защитниктардың біреуі бір қатарда жүгіріп келіп Жангелді шалатын болса, ол кезде желтый болушы еді. Ана жерде енді жалғыз өзі қалды, құлатты, еще допқа да ойнамады, допты бөкей теуіп жіберді, ары қарай шалып түсірді, қызыл карточка. Енді судьяға деген өздерінің бағалағандай бүкіл ойынға, 90 минуттық ойынға судья деген. Судьялар мысалы жайдармандікілер қалжыңдап отыр ғой, енді судьялар сатып алғансыздар не болды деп. Қанша бердіңдер деп. Қанша бердіңдер дегенде айта кетейінші, иә. Судья бізде бартермен болды. Судьялар ешқандай төленбеген, ол бізге поляны предоставлять еткен адамдар бізге судьяларды предоставлять етті. Біз оларды жалпы танымаймыз да, той-той ешнәрсемен өмірінде бірінші рет көрдім олар. Танымаймыз да, бірінші рет поляда кездестік. Жалпы судейский өзінің жұмыстарын жақсы деңгейде атқарды деп ойлаймын. Өйткені жайдармандар өздерінің біздің нарушенияларды көрсе, мен де олардың нарушенияларын байқадым, бірақ судья оларға түк бермеді. Мен өтірік айтып қойдым, мен өзім екі рет байқадым, даже менен емес жайдармандардан кетіп тұрған допты оларға берді да. Мен судьяға айтсам, доп біздікі деп, ол судья тыңдамады да мен. Ондай былай судья бізге көмек көрсетті, әсер етті деп матчқа ешқандай ойым жоқ. Жаңа айтып жатыр ғой, ача қоса айтын, жаңа айтып ғой, көріп тұрдым, судьяға айттым, көмектеспеді деген секілді. Судья орыс болды ғой просто. Қазақша айтқанда. Жоқ, айтайын, жаңа басында таныстырды ғой, матч бастарының алдында таныстырды, бірінші дәрежелі судьялар деп екі жақ шетте қапталдағы ол балаларды танимыз, негізі ясекеміз ойнағанбыз. Ортада жүрген бас
бас төреші ол жоғары дәрежелі Қазақстан немесе алған дәрежелі судья Чесноков Игорь Игоревич деген. Қазақстанда болып жатқан премьер-лига ойындарын, финалдық ойындар, международный ойындар, оны бүкіл Қазақстан бойынша футболдың кәдімгі ойнайтын профессионал жігіттер барлығы таниды негізі. Ол кісі былайша айтқанда грамотный. Осындай судьяны бізге барлығын беріп, мынандай дәреже судья бергеніне, яғни біздің стадионның нелердің, организаторларының барлығына рахмет айтамыз. Жақсы, енді осы жайдарман ойын бітіп жеңіске жеткеннен кейін өздерің қандай әсерде болдыңдар? Әсер деген мощный. Тағы да ойнағымыз келіп жатыр. Қанымыз деген жанып жатыр. Іздеп жатыр, предложениялар келіп жатыр. Әрине оның бәріне келісе беретін емес. Жалпы танымас командалардан да предложениялар келіп жатыр бізге уже. Облыстан да келіп шығып жатыр, Қызылорда облыстан да адамдар шығып жатыр, ойынға шақырып жатыр. Бірақ та біз медиа команда болған соң біз әр командалармен ойнай бере алмаймыз. Бізге енді орысша айтқанда сопернигіміз равный болу керек. Допустим, бір ауданның профессиональный командасымен бізге тиімсіз ойнаған олардың. Біз енді жалпы ойымызда медиа командалармен ойнау. Және де міне Қазақстан бойынша болып жатқан медиа футбольная лига дейтін бар. Осы ертең бірсі күні ол басталып кетеді, бірінші сезон. Жалпы екінші сезонға кіреміз ба деген үмітіміз бар. Уже оны сөйлесіп, ақылдасып, заявка берейік па деп отырмыз командамен. Арчидің айтқанына қосыла кетейін, мен жаңа айтып жатыр ғой, аудандық деп маған да жазғандар болды. Иә, мен қосылып толықтыра кетейін дегенде түсіндіре кетейін айтса десеге. Жоқ, қазір айтып жатыр ғой, жаңа аудандық жатыр маған да жазып жатты инстаграмға, там дәрігерлер арасында, там врачтар арасында аудандық өздерінің сборныйлар бар, солар ойнайық деп. Қазір бізге ойнаған олармен тиімсіз деп жатыр. Ол біздің менсінбеушілік емес негізі. Бізді әзірше халық қатты танымайды. Біз Өскеменде ғанамыз, сондықтан біз өзімізді бірінші осындай дәрежеге, қазір жайдармандай дәрежеге дейін жеткілікті болатын болсақ, ол сәттен кейін оңайын ойнауға болады. Өйткені бізде халық таниды, сондай кісілер келеді. Қазір бізде осы алдымызда бірінші болған ойында негізі адамның өтірік айтпай ақ қойып 80% жайдарман үшін келген шығар негізі. Жайдарманды көп кісілер таниды, иә 70-80%. Өзімізде аудитория жоқ емес, бар негізі келетін адамдар бар. Просто енді жайдарман осындай қолдау көрсеткеніне рахмет айтамыз. Бірақ ана мынандай тағы Данияр сен сүйен келді ғой деймін. Иә, мен үшін бір адам келген қойшы. Это жайдарманға бай дейсің. Сен бірінші ойыннан кейін осы бірінші ойынға дейін демеушілер болды. Демеушілер енді былай қатты болған жоқ. Спонсор дейміз былайша айтқанда. Енді осы бірінші ойын біткеннен кейін жаңа лига бар, басқа ойындар бар, басқа қалаға бару бар. Ол кезде демеуші болу керек. Дұрыс па енді? Барып жол бар, жағатын орын бар. Оған дейін осы жайдарманға дейін демеуші жағын айтып өтсеңдер, қалай болды жаңа, не болды? Жалпы оны айтса кеткеннен мүмкін болады. Бәрін айта берсейші. Шын айтса, алғашында спонсор деген өте қиын болды. Әрине біз танымайтын команда, ешкім білмейді, 15-20 бала жинап алған, кімсіңдер, қалайсыңдар дегенде өзімізді көрсеткенде қиын. Біріншіден ереке, екіншіден біз міне ойнадық дейтінде ойынды айта алмаймыз. Біз жаңа жинап жатқан бір-ақ апталық командамыз, және де кім оны қолдағысы келеді, былай ойлағанда. Үлкен крупный фирмалар бар, олар айтады, біз сендерді білмейміз, сендер кімсіңдер, ойындарың болды ма, болмады ма, қандай бізге енді гарант бере аласыңдар деп. Мүмкін сендер қазір алаяқсыңдар, аласыңдар да жоқ болып кетесіңдер деген секілді. Сөзін шын айтқан заман сондай ғой. Но шүкір, ең алғашымен біздің командамыздың атынан мен алғыс айтқым келеді. Элитстрой компаниясына. Бас демеуші олар. Генеральный спонсор болып бізге өздері қолдады, көмектерін берді. Матч кезінде де болды, тренировка кезінде де келіп, бәрін қадағалап тексеріп жүрді. Элитстройға алғысымыз шексіз. Осы бірінші қадамымыздың ең важный қадам ғой, бірінші қадам деген. Важный қадамда осындай важный рөл ойнап кетті біздің командаға. Сол біз оларға алғысымыз әрден шексіз болады. Және де Элитстройдан тағы да бізде басқа да демеушілер болды. Барлығын атап өтесі. Енді Чудо товары, Жылдос стоматология, Ежевика, Аякс, Апельсин, полиграфия. Апельсин кеспесіңдер ғана жүрген. Жалпы осы демеушілердің бәрімізге алғысымыз шексіз. Өйткені бұл демеушілер бізді шынымен де біз қай тесікке кіріп бара жатқанымызды білмей бізді қолдап жүр. Олар білген жоқ қалай болады, не болады, оларда да гарант ешкім берген жоқ оларға. Поле нақты қолы болатын, адамдар келетін, реклама, трансляция болады, олар ештеңені білген жоқ. Соның өзіне де былай айтқанда қараңғы жерде қол салып бізбен бірге кіре салды.
қорғалысымыз шексіз. Спасибо. Қол ұстасып Енді Қараңғы жерге қол ұстасың. Қараңғы жерге қол ұстасың. жоқ, енді сөзін айтқанда біз жігіттер шынында өзіміз де басында оны айттық қой, спонсор табайық деп, енді қиналып жүргенде бәрі соңғы 10 күнде осы жігіттер, осы дүкен, осы жалпы демеушілер бәрі қолдап кетті да. Кәсіпкерлер, істеңдер деп. Кірмеген адам жоқ негізі, соқпаған есігіміз жоқ деді. Бірақ шынымен де бәрі нақты түсінбеді ғой біздің ойымызды. Неге әкеле жатырмыз, қандай одан оларға көмегіміз біздің қандай тиетінін олар өздері де түсінбеді да. және де айта кетейін, қосыла кетейін тағы да. Төртінші рет қосылып тұрмын десең. Жаңа айтып өткендей, бізде жарнама жағы информацияны тарату, былайша айтқан кезде 3 күн 4 күн қалған кезде өтірік айтып, сол кезде ғана басталды. Сол қысқа уақыттың ішінде бізде негізі стадион толы болды. Біз енді ойлап отырмыз да, болашақта болатын болса, алдын ала барлығын ойластырып, 2 апта бұрын, мүмкін 3 апта бұрын алдын ала істейтін болсақ, әлбетте біздің стадионға адамдар деген толғаннан гөрі сыймай да қалады. Сондықтан болашақта біз үлкен поледе ойнаймыз. Үлкен полянın газоны жақсы. Данияр айта кетейін, Данияр үлкен полянın газоны жақсы. Жалпы енді Жайдармен де ерке айтып өтейін. Білмеймін, әзірше ол точно бола ма, болмай ма, жалпы реванш деген тоже сөз болған. реванш демек болса, егер Арсеналда болады. Ответный матч, конечно, Жайдармен күтеміз деп ойлап отырмыз. Астана аренада ойнаймыз деп жалпы сөзбен келісіміміз бар. Енді әрине уақыт берсе бәрі қалай болатын. Енді жалпы бізде ойнасақ олармен тағы да қарсы емеспіз. Өте қымбат ойын болды. Кентавр, жди нас. Қадайын десе. Қазір бізге тренировкаға кету керек. Біз өйткені тренировкамыз бастап кеттік. Ойын кеше ғана бітіп еді. Бүгін бастап кеттік. Өйткені болашақта біздің жоспарларымыз өте көп. Сондықтан қазір Ереке бір-екі ауыз сөзін айтады. Содан біз тренировкаға кетеміз. Біз бір-екі ауыз сөз айтамыз. Ереке кешіп қалды да, жаңа қазір қалтасынан матиз алып шықты. Жігіттер енді келесі ойынды көрермендер асыға күтеді. Мысалға жеке әркім өз ойнайды. Мысалға қай команданы шақырар едің? Медиа команданы ішінен осы Қазақстан бойынша. ЕЗД-ні шақыршы. ЕЗД. Бәрі сұрап отыр, просто мен опрос жасаған қимыл кімді шақырады деп. ЕЗД-ні шақырып. Ол бізге тоже талшық болшы. Мен болса не Спарта, не Картоптың шақыршы. Екеуін бірі. Спарта, Картоп. Өзім шақырып сағат айтып кетті ғой, ездің шақыршы деп, езді қазіргі уровеньдарын жоғарғы кетті, олар бүгін ғана өтірік айтпасам кеше ғана ма Москваға кетті, 2 айға тағы да ойынға олардан да. Сол жақта болады. Мен шақыратын болсам, мен жаңа айтып өтті ғой, өзіміздің балалар негізі жақын Спартаны шақыруға болады, негізі танымал Спарта Жайдарман СНГ чемпиондары 2017 жылғы. Онан кейін жаңағы Картопта өтті, Картопта жақсы танымал түрлері бар. Блогерлар, неше түрлі актерлар, өздері жас, аудиториясы жас. Біз қарайтын аудиторияны олар да қарайды. Дауысым қатты шығып жүрмесін Айсан десең. Одан кейін жаңағы назар аудар жас театр мүмкін етеді. Бәрін жақсы жеңесіз. Алатау деген команда бар екен жақсы. Тәуекел Мүслім ойнайтын, Сека Вайнсберг солар шоу ойнап тұрғанда бүкіл әнші эстрада бәрі сонда ғой. бәрін шақырамыз ба? Команданың сұрамайды солар. Любой команда. Любой команда. Вообще чухт етпейміз. Жақсы жігіттер, рахмет. Тренинг жігіттеріміз асығып отыр екен, уақыттарын көп алмайық. Құрметті көрермендер, Алтай медиа командасы бізде осы каналға жазылып, пікір алдырып кетіңіздер. Сіздер қай команданы көргіңіз келеді? Комментарийға жазамыз. Ереке, біз бір сөз айтайық, Екі сөз експедиция. Келін, дайынсыздар ма, иә? 2, 3. Тарбағатай, Ер Қабанбай, сіздермен бірге болған Ерлан Қабанбай!